Халық банктен сіздің бизнесіңізге арналған онлайн көмекші. О бухгалтер — бұл есептілікті тапсыру үшін шағын және орта бизнеске арналған ыңғайлы қызмет. Әрбір онлайн банкті қолданушы О бухгалтер қызметінің барлық функциясын пайдалана алады. О бухгалтер бастапқы құжаттарды оңай әрі есептілікті өз бетінше тапсыруға көмектеседі. Ыңғайлы интерфейс арқылы барлық қызметтерді қолдануға мүмкіндік алыңыз. Есептілікті тапсырғыңыз келе ме? Бар болғаны, салықтар бөліміне өтіңіз және декларация жасаңыз. Айналым деректерін толтырыңыз. Ал жүйе салық сомасын мемлекеттік кірістерді басқару мекемесіне жөнелту үшін автоматты түрде есептейді. Барлық бастапқы құжаттаманы енгізіп, ыңғайлы әрі түсінікті графиктер көмегімен қаражат қозғалысын қадағалаңыз. Ыңғайлы интерфейс арқылы барлық қызметтерді қолдануға мүмкіндік алыңыз. Халық банк клиенттеріне арналған қарапайым есеп және бизнеске арналған бухгалтерия. Мұның бәрін О бухгалтер жасайды.